Мен Әмірбекова Ғайза Кеңесбек қызымын. Бүгін таңда мен Мұқалмас атты республикалық қоғамдық бірлестіктің атқарушы директорымын. Ел тірегі құрылыватқан жаңа партиясымен және де оның қошбасшысы Әлтаев Нұржан Бауыржанұлымен біздің таныстығымыз 90 айында болды. Енді Қазақстан республикасының белсенді азамат ретінде партияның және партиямның құрамы алған бағыты өте жағымды, өте ұнады. Ең біріншіден партия халықтың жағдайын ойлайтын партия, халықтың мұң мұқтажын ойлайтын партия және халықтың кез келген салада болсын, ауыл шаруашылығы болсын, агроөнеркәсіптік сала болсын, экономикалы болсын, әлеуметтік жағдай болсын, әрқайсына ерекше мән беріп отыратын партия болып танылдым мен үшін. Сол себептен айтар тілегім осы партияға. Үлкен белестен көріне беріңіздер, алған бағыттарыңыздан қайтпаңыздар, халық деп, халқым деп жүгіріп жүрсіздер, ынталандым жүрсіздер, сол халық сіздерді қолдасын. Халықтың ойынан шығатын, халықтың 100% сенімін шығатын және сенімін үмітін атқаратын партия болуларыңызға тілектеспін.